الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى، وبعد. Құранда келгенде Жақып алейхиссалам өзінің үш перзентінен, ең сүйікті перзенттері үш перзентінен айырылған кезде қалған сегіз перзентіне қарап «Уәлә тәйәсу» деді, яғни «Күдер үзбеңдер» деді. Ол үш перзентімді іздеңдер, іздеу жолында ешқашан күдер үзбеңдер деді. Ал Мұса алейхиссаламның қиссасына қарайтын болса, Мұса алейхиссалам Фирауын және оның нөкерлерінен қашып, Мысырдан шығып Мәдиен деген қалаға барған кезде, оған кезіккен Шуайб пайғамбар «Уәлә тахаф» деді. «Уәлә тахаф» яғни «Қорқпа» деді. Жалпы Алла Тағала Құран-ы Кәрімде бүкіл момын мұсылмандарға қарап «Уәлә тақнату» деген, яғни «Күдер үзбеңдер», үмітсіздікке түспеңдер деген. Осы Құранда айтылған сөздерге қарайтын болсақ, Алла Тағаланың жолы, Алла Тағаланың пенделерге берген сөзі бұл адамдардың жүрегінен үмітсіздікті, қорқынышты, күдер үзуді кетіру, адамдардың жүрегіне тыныштықтың дәнін себу екенін білеміз. Немесе Мәриям алейхиссаламның қиссасына қарайықшы. Мәриям сүресінде Мәриям алейхиссалам тұрмысқа шықпастан жүкті болып қалады. Алла Тағала Джибрил алейхиссаламды жіберіп, ол кісінің жатырына Иса алейхиссаламның рухын үрлейді. Сол Мәриям алейхиссалам екіқабат болып қалды. Тұрмысқа шыққан жоқ. Енді халқының бетіне қалай қарайды? Жұрттар бұны зинақор деп айтар, басқа деп айтар. Сондай бір қатты мынау күмәннен, басқадан қорққандығынан өте қатты уайымға түсті. Сонда Алла Тағала уахи етті оған. «Фәкули вәшраби вәқарри айна» деді. Яғни, «Іш, же, және қуанышта бол» деді. Жалпы осыған ұқсас Құранның аяттарына қарайтын болсаңыз, жаңа айтып өткенімдей, Алла Тағаланың тәсілі Құран-ы Кәрімдегі адамдардың жүрегіне тыныштықтың дәнін себу. Үрейді, қорқынышты адамдардың жүрегінен бүтіндей жойып жіберу, жоқ қылу болып саналады. Бұның барлығын неге айтып отырмын? Бүгін, мәселен, кеше бір-екі күн алдын, коронавирус деген ауруды оба, әлемдік оба деп жариялады. Бүгін індет деп жариялады. Яғни, бүкіл әлемге өте қатты таралып кетті. Кей азаматтарымыз осыған қатты далбасалап қалды. Кейбіреулері үрейдің ішінде, қорқыныштың ішінде. Бұл коронавирус өзге аурулар секілді, маусымдық ауру десек болады, немесе бір өзге тұмаулар секілді бір тұмау. Әрине бұл әсері қаттырақ, бұның алып келетін өлімі қаттырақ. Бірақ бұны жеңіп болмайтын ауру емес. Бұдан жеңуге болады, бұны еңсеруге болады, бұдан емделуге болады. Оған мысал, мәселен, коронавирустың ең үлкен ошағы болған Қытайды алып қарайық. Қытайда күніне 3,5 мың адамға шейін жұғып жатты. Бүкіл дүние жүзі Қытаймен қарым-қатынасын тоқтатып, Қытайдың өзі миллиондаған, жүздеген миллион адамдарын құрсауда ұстап, блокадада ұстап, шығармастан кіргізбестен коменданттық сағат жариялап, осындай қатаң режимді, қатаң тәртіпке өтті. Бірақ Қытай, мәселен, соңғы 24 сағатта коронавирус шыққан аурулардың тізімін немесе статистикасын жариялады кеше. 8 адам жұққан, 8 ақ адамға жұққан. Яғни Қытай мемлекеті коронавирус ауруын еңсерді. Немесе Оңтүстік Кореяға қарайық. Оңтүстік Корея соңғы 3 аптада өте қатты өршіді, өте қатты дамыды, адамдар байбаламға салынды, адамдар үрейленді. Бірақ темірдей тәртіптің арқасында олар да айтып жатыр, соңғы 3 аптада болмаған төмен деңгей орын алды кеше, соңғы 24 сағатта деп жатыр. Яғни, бұдан нен түсінеміз? Бұдан, егер де біздер медициналық және мемлекеттің қойған арнай белгілеген қатаң нелерге, нұсқаулықтарға амал ететін болсақ, бұл жеңіп өтуге болатын пандемия. Сондықтан да үрейленуге немесе қорқуға ешқандай жол жоқ. Өкінішке орайлар болсын, кей адамдар халықтың осындай қиын жағдайын өз мүддесіне таратып, немесе кейбіреулер ойын қайландырып,
WhatsApp желілерінде, әр түрлі әлеуметтік желілерде халыққа жаңағы үрей шашатын әр түрлі қаңқу сөздерді таратып жатқанының куәсі болып отырмыз. Біліңіздер, ондай сөздерді таратып жатқандар сіздің достарыңыз емес. Ондай сөзді таратқандар мемлекеттің, халықтың жаулары, діннің жаулары. Неге? Өйткені Алла Тағала Құран-ы Кәрімде жаңағы Құранның мақсаттарынан, Алла Тағаланың тәсілдерінен бір тәсілі ол адамдардың жүрегіне тыныштықты себу. Адамдардан қорқынышты, үрейді, күдерсіздікті кетіру деп айттық. Ол жаңағы таратылып жатқан қаңқу сөздер, бос әңгімелер, өсек өтіріктің барлығы осы қағидаттарға қайшы болып саналады. Мысалы, қазір әлемде Қытайдан кейін екінші орында тұрған коронавирустың ошағы болып тұрған Италияға қарайтын болса, Италияда бірінші солтүстік облыстарынан шықты сол коронавирус. Солтүстік облыстарынан шықты. Содан өкіметі жаңағы жиналыс өткізді де, солтүстік облыстарды карантинге алу шарасын қарастырды. Сөйтіп, карантинге алу шешімін қабылдады. Кейбір жаңағы атақ құмар дейміз ба, немесе сенсацияның соңынан қуған дейміз ба, кейбір газет журналдар сол хабарды өкіметтің сол жиналысынан ұрлап алды да, халыққа таратып жіберді. Халыққа таралып кеткеннен кейін адамдар үрейге түсті, байбаламға түсті. Жаңағы солтүстік өңірдегі халықтар жаңағы Италияның басқа облыстарына таралып кетті. Басқа облыстарына қашып кетті. Мемлекет қашан карантин шараларын қатаң сақтап, сол шаралардың барлығын жүзеге асырам дегенше, бірнеше мың адам сол солтүстік өңірлерден шығып кетті. Солардың ішінде жаңағы коронавирус жұқтырған адамдар да бар еді. Сөйтіп олар 16 миллион адамға жаңа карантинді жариялады, бірақ уже уақытты қолымды мезгілінен кеш сермедімнің сыйқы болып қалды. Неге? Өйткені коронавирус бүкіл Италияға таралып кеткен еді. Содан ары қарап жаңағы Европаның басқа мемлекеттеріне таралып кетті. Ақша таралды. Өкінішке орайлар болсын, бүгін таңда Қазақстанға да келді деп естіп жатырмыз. Осылай келді. Оның барлығы жаңағы кейбір журналдардың, кейбір газеттердің өздерінің сенсациясын көтеру жолында жасаған кейбір қадамдарының әсерінен болып отыр. Демек, бұндай кезде әр біріміз мемлекетімізге сеніп, өзіміздің жаңағы врачтарымызға сеніп, оларға мейлінше көмек көрсететін болсақ, оларға мейлінше өзіміздің тәртіпке бағынған халде, өзіміздің жаңағы медициналық нұсқаулықтарға, билік өкілдерінің біздерге беріп жатқан нұсқаулықтарына амал еткен халде, осы нәрсеге бағынатын болсақ, темірдей тәртіпке бой ұсынатын болсақ, бұл нәрсені жеңіп өтуге болады. Адамзат бұдан да ауыр қиыншылықтарды, бұдан да ауыр оба дерттерді жеңіп өткен. Біздер де иншалла бұл нәрсені жеңіп өтеміз. Бірақ байыптылықты сақтау керек. Бірақ сабырлылықты сақтау керек. Ешқашан күдер үзбеу керек. Әр қашан бұның жеңіс жолында, бұның вакцинасын табу жолында сол саланың ғалымдары ізденісте болу керек. Хаза валлаху алам ва саллаллаху аля набина Мухаммад. Аруа компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.